Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр. Сез Татарстан яңа гасыр каналын карайсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Тиздән 23 февраль көнне күренекле татар шагыйре, талантлы шагыйр Әнгамәт Абаевның тууына 90 ел тулачак. Без аның мирасын онытмыйбыз, хәтерлибез һәм аның шигырьләре әле дә халык хәтерендә. Шул уңайдан студиябездә кунакта күренекле нәфис сүз остасы, Татарстанның халык артисты Рәшит Сабиров. Хәерле көн, Рәшит абый. Хәерле көн. Һич туйдырмый икән бу дөнья, ник туйдырмый икән бу дөнья, дип яза Әнгамәт Абаев. Демәк, без аны философ шагыйр дип атасак та хаклы булыр, шулай бит. Әйе. Аның шигырьләре яшәү мәгънәсен аңлата. Буыннардан буыннарга килеп, менә тормышның мәгънәсе ничек булырга кирәген аңлата. Фәлсәфи шигырьләр. Әнгамәт Абаевның шигырьләрен Татарстанда укымаган артист юк. Аны Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының бөтен артистлары укый. Аны эстрада артистлары укый. Аның шигырьләренә язылган җырларны безнең бөтен эстрада җырчылары җырлый. Татарстанда Әнгамәт Атнабаевка игътибар бик зур. Мин аның әсәрләрен инде сәхнәдә 41 ел укып йөрим. Мин Әнгамәт абый белән шарашканы булмады аның белән, ләкин миндә бер нәрсә бар, үзем яраткан, үзем хөрмәт иткән шагыйрьләрнең, язучыларның туган якларына барып, аларның авылларын, торган җирләрен карап йөрү теләге бар һәм шушындый миндә бер гадәт бар. Мәсәлән, Нафхат Нигъмәтуллин белән бер вакыт без бардык Башкортстанның Авырғазы районына, анда бит инде татар әдәбияты классигы Алимҗан Ибраһимов Солтан Мұрат деген ауылда туып үскен. Менә шул Солтан Мұрат ауылы янында гына Салкын Чишмә деген ауыл бар. Галимҗан Ибраһимовның Кызыл чәчәкләр романында вакыйгалар нәкъ менә шушы Салкын Чишмә ауылында бара да инде. Ул фазыллар, галиләр, шахбазлар, алар мәңге безнең күңелләрдә яши. Без түбәннән, тормышның түбеннән күтәрелдек. Кем күтәрде? Кайчан? Ничек? Менә сезгә шул турыда сөйләп бирергә телим, дип Галимҗан Ибраһимов беренче җөмләләреннән үк менә шушылай башлана ул Кызыл чәчәкләр романы. Һәм менә шушы мин бәхетле Галимҗан абый Ибраһимовның туган авылына барып кайттым. Ә инде менә арча якларына барсам, мин концерт белән барганым булды инде берничә мәртәбә Кушлавычка, Габдулла Тукайның туган авылына. Һәм кешеләрдән сорап, кайда туган Габдулла Тукай? Аның нигезенә барам. Анда агачлар үсеп утыра. Габдулла Тукайның «И туган тел» дигән шигыры шунда, тагын бер кат шунда укып алам иштән генә. Аннары үзем ярата торган «Ана дугасы» дигән шигырын укыйм. Мәйтәм, менә шушында Габдулла Тукай туган бит инде. Аннары соң инде мин аралаша идем техник фәннәр докторы, профессор, Татарстан фәннәр академиясе вице-президенты Азат Зиятдинов белән. Азат Зиятдинов гаҗәеп матур шигырьләр иҗат итте. Ул чын шагыйр иде. Балтач районының Тауызар авылында туып үскән Азат Зиятдинов, ул минем юбилеема да килде. Мин аның шигыры белән, мин татармын дигән шигыры белән үземнең юбилеемне дә башлап җибәрдем. Менә инде Нафхат Нигъмәтуллин белән Башкортстанның Тәтешле районы Күрдем дигән авылга концерт белән килдек. Бу Әнгамәт Атнабаевның туган авылы. Мин клуб мөдиреннән сорадым да, мин әйтәм, кайда Әнгамәт Атнабаев туган нигез? Ул миңа өйрәтеп җибәрде. Мин инде шул ул өйрәткән буенча барсам, шундый матур йорт саклана. Шушы Әнгамәт Атнабаев туган нигезне аның энесе Мәгъдән абый саклап тора. Мәгъдән абый, аның хатыны Миңниса апалар белән без чәйләр эчтек. Мин аларның өйләрендә шигырьләр укыдым Әнгамәт Атнабаевның. Ә инде кич белән бик күп шигырьләрен мәдәният йортында укыдым. Әнгамәт Атнабаевка карата мәхәббәт миндә атаклы мәшһүр артистка, сәхнә теле укытучысы, педагог Флора Хамитова тәрбияләде. Әле театр училищесында укыганда ук, ул миңа Әнгамәт Атнабаев шигырьләрен укырга, аларны өйрәнергә киңәш итте. Һәм без Флора апа белән аның бик күп шигырьләрен бергә өйрәндек. Менә ничек шигырь укырга, шушы Атнабай шигырьләре нигезендә мин шигырь укырга өйрәндем. Аннары соң инде әле алай гына да түгел,
түгел. Мин бит Әнғәм аға Атнабаевның Уфада мүсілманнар зираты бар. Ол мүсілманнар зираты деп атала. Шунда барып мин Әнғәм аға Атнабаевның қабірін ізләп кеттім. Хәм таптым түрдә шушынды матур итеп, аның сүрәте белән ғажайып матур қабір ташы, матур итеп язылған Әнғәм аға Атнабаевның қабіріне барып, шунда шиғырларын да оқып қайттым әлі. Мене шушылай Әнғәм аға артынан аның туған ауылда да болып, қабіріне де барып, мене шушылай язушыларыбыз, шағырларыбызны шулай құрмат етіп, мене шушылай үйірі тұрған менің бір ғадет бар енді. Рәшит абай, мене біздің шиғырлар демектен фондта сақтана тұрған шушы циклдан. Ас шиғыры әтсірлеріңі. Әнғәм абай шиғырларын оқыған мезгілләрігізді қатырды аңарты әлі біраз шиғырын еске түшіріп алық. Ондан дәвам етеріміз. Шиелі тау, юке урманы, бәпке үлән басқан урамы, қышқы күннің салқын бұраны, мен шушында дұстлар туғанмын. Шушы жерні, шушы хаваны, ин тәу башлап көрген көзлерім, шушы жерге пішетленіп қалған кіп кішкіне тәпі ізлерім. Білбі күрейтіп, тұзлы терін түккен, қартатийым мұнда көмілген. Менім қаным төгілмеген екен, әткәйімнің қаны төгілген. Нинди ғазап, нинди қайғы өтсе, менім шушы туған жерімнен. Әнкәйімнің қара шешлеріне барда күміш білен шигілген. Көп жерлеріні еңіліп ойладым, тек шулайда урау юлларым, юлларымнан бигірек ойларым, шушы жерге мені тарталар. Шиелі тау, юке урманым, бәпке үлән басқан урамым, қышқы күннің салқын бураны өзлеріне алып қайталар. Қайтып кірсем ешергендай болам, бітесіман бүттін арулар, тузаны да аның зарарсыз көк, хавасында гуя дару бар. Ол қытқарыр, ол аралап қалыр, бәлә қазаларға юлықсам. Кіші дейіп мені үртмәгіз, шушы жерні әгер ұнытсам. Әнкәй миңа қара итмәк шәйнәп, емізлікке салып берген дә, өзі кеткен ұра ғұрырға. Йылағанмын, ләкин шыдағанмын. Икмәк білән бола тұрырға. Қара икмәк бәләкейден таныш, білем аның қиммәт икәнін. 100 грамы үшін кішілерінің таңға қадар шират күткәнін. Икмәк хәлі зур мәсәлә болған. 100 грамлап аны бүлгәннәр, қыш тіледәй шул грамнар үшін суғышқаннар, хәтті үлгәннәр. Шул шақларыны ұнытабыз бұғай, әйтірсіңлі көктен түшкен біз, біріміз де көктен түшмеген біз, қара икмәк ашап өскен біз. Ол вақытлар мәңгі кері қайтмас, біз ашыбыз хазір қалашын, тек қалашының тәмін білір үшін, біз ұнытмық аның қарасын. Біз ұнытмық жәйгі шілләлерді жинсызғанып кімнер иккенін, біз ұнытмайық, бәрекетті жерінің, қара итмеген. Құрметлі тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Татарстанның халық артисті, көрнекті нәпіс сөз ұстасы Рәшит әфенді Сабиров. Рәшит абай, сіз бетінде филологик білімді кіші. Міне Әнғәм Атнабаевның тілі, ол тіл стилі айырым бір дүния деп айтар едім. Шынки, қа деген сөздер бір қарасаң, емі? Лекен шошында нендедір әдем баласын қозғатырдай хистер салынған. Бұл неше қалай болай екен? Ойланғаныңыз бар ма? Әйе, міне Илдар, біз нәрседер ойлаймыз. Лекен аны матур етіп, айтып бере білмейміз. Әнғәм аға, біз ойлағанны шиғыр юлларына салып, ғади, аңлайышлы, халықшан матур татар тілі білән әйтіп бере. Мінәбіт аның
сәрі нәрседе, ни ішін аны, артистлар да яраталар арын шиғырын оқырға, халық та ярата. Бүгін Қазанда бірер китап кебетінде бар ма Әнғамат Набаев китабы? Йоқ. Ни үшін? Бұлғанын да шындық алып бітірелер. Аның китаплары үйіліп ятмай. Халық аны ярата. Хәр бір татар ғайлесінде диярлік Әнғамаға Атнабаевның китаплары бар Татарстанда. Татарстан Әнғамат Набаевқа зор иқтибар бере. Халық, артистлар да, тамашашылар да. Мені сәкінде сөйлеген вақытта тамашашыларының реакциясын көзетесіздер. Елап ұтырушы кішілер де боладыр деп білемешін ке? Бола. Бола, елап ұтырушы кішілер де бола. Әнғам аға Атнабаевның шын татарша, шын матур етіп мені яза ол шиғырларыны. Ауылымнан ауыр хабар алдым. Дүния қойған таныш шаптарым. Эй, шаптарым менім, шаптарым. Хатырымда хатар шапларың. Бірінші қат атланырға иткеш, атландырмы йығып қашқаның, әм шапқаның ешіл болын бұйлап. Болын бұйлап, ізлер сұзылған. Бала шақның бүттін суқмақлары сенің білән бірге ұзылған. Ат сақлаған қаңғыраулы түннің, бәрәңгілер күмген қызыл ұшағы. Әкиетлерді бізні күтәйді патша қызларының қышағы. Шыл қышақлар самақ қайнар еді, хайран еді біздің қияллар. Ол елларының қара қайғысы да зәңгәр бұяу білән бұялған. Рәшит абай, бір де білдірмесе тұташтан ғана таңлап отырасыз келе. Ләкен мені Әнғам Атнабаевқа бағышланған недедір шаралар Татарстанда ұзар мекен? Ұза. 26 февральде Ғабдулла Тоқай есіміндегі Татарстан дәулет филармониясында Әнғам аға Атнабаевқа бағышлап концерт өте. Анда нәфис сөз ұсталары, жыршылар қатнаша. Әлбәтті, біздің Қазан Атнабайны зорлай, ұнытмай, бізде де шаралар ұза, Уфада да ұза, бізде де ұза. Шоңа көре бізде шаралар бар. Әлі мені бізіне енді шақырып, бірінші артистіні, жыршыларын шақырып, татар информға шақырып, аны шиғырларын ұқыттылар, жырларын жырлаттылар. Бұда өзіне көре бір шара. Әнға бапының өзінің тұрмышы тұрында ойланғаныңыз бар ма? Ол биографиясына келгенде, тәржімеге қаліне шағыр боларақ, сізінің бұршыған моментлары бар ма оның тұрмышында? Әнға баға Атнабаев, ол бәхетлі кіші. Бәхетлі кіші. Ол бұла яза, Қазанны сағынып барам да, Уфамны сағынып қайтам дей. Ол Башқұртыстан егіті. Туған яғында яшәді, туған яғында ижат етті, язды, китапларын шығарды. Әнға мағаны Башқұртыстанда, Башқұрт халқыда, татар халқыда яратты, өз етті. Аның шиғырларын қат-қат тыңладылар. Әнғамаға бәхетлі кіші, аны қатыны Сәуе ханым Кушнаренко районында туып үскен, аның енді екі ұлы бар, Салават білән Азамат, матур ғайледе, нық тәрбиелі ғайледе үскен кіші Әнғамаға, ештен үктірмішнің ауырлығын көрген кіші. Мені қара икмәк деген шығыр да, шушы елларының дәлелі бұлса керек, шылай бейді? Әйе, қара икмәк, әйе. Фәйзи абы да бігаратып сөйлейді, Фәйзи Юсупов. Фәйзи Юсупов, әйе, Фәйзи Юсуповның енді ол бігаратқан шағиры еді, Фәйзи абы. Әнға баға матур тұрмыш яшаған кіші, мені мені қарайым, әлбәттә енді ол. Мені бір вағыт Кушнаренко районына, Сәуе апаның туған яғына қайтқаш, аны затқанда бір татар кішісі русша айтып, зата екен енді Әнғам абайның русша. Шында Әнғам абай бұрылғанда айтқан, егітлер, ана тілін ұнытмағыз деген. Мені бұ аның бізге уәсиеті, барыбызға да уәсиеті. Егітлер, ана тіліңізді ұнытмағыз. Деп әйткен де, машинаға отырған да, кетіп барған. Мені аның шол үлілерін біләмінді мен Әнғам абайның. Әнғам абай бәхетті тұрмыш кешірген кіші. Бәхетті ол. Аның бейтелі афоризм болып кіріп кеткен бір сөзі бар. Біз әлі соңғы айларда, араларда еш пайдаладан. Біз татардан да, башқұрттан да, орыс туа, вәт бәләміне қайда мәселе дейді. Әйе, аңды шиғыры да бар, әйе Әнғам абайның
Гомен Минаның шигырларын, мене аның Этна Байының мене китабы, Минаның инде... Бұл үстел китабына өрілген деп аңларға керек. Ярты китабының мене шигырларын яттан білем инде. Мен бұл китаптағы шигырларыны Құрэн орнына ятлыйм. Аның юмористик шигырлары да көп. Юмористик шигырлары да бар. Мене юмырға яқынырақ бір шигыры бар аның. Неше йыллар инде жырлар язам. Ниша қызлар ғашық еттілер. Вақытлыша ғашық еттілер де, бүтінлейге ташлап кеттілер. Әсен хаман, менім янда қалдың. Гынақларым болды, кешірдің. Бір ауылса ағу берер еді, әсен меңа дару ішірдің. Кетсем қойтсам ашарыма әзір, киеріме әзір юылған. Хатта бітмес, тауық шүплесе де, сенің ішің әр шәк мойыннан. Тек шолайда күліп затасың, қаршаласың таңнар шекілі. Яғылғанда, мені көтерірге, ең бірінші болып, сен келдің. Ең бірінші болып, сен құтладың, ижатымның әр бір ұңышын. Әллә қойдан мені көріп тұрдың, тек менгіне сені көрмедім. Ниша йыллар енді жырлар язам, ниша қызлар ғашық еттілер. Вақытлыша ғашық еттілер де, бүтінлеге ташлап кеттілер, жырларымны әрәм еттілер. Әмін сеңа, жырда язмағанмын, үзлегенмін жырны ирақтан, көрмегенмін, неше йыллар бойы өз янымда нинди жыр ятқан, деп язған Әңғабат Набаев ұл шиғырны. Бұлай деп язған әр бір ират өзінің хатынына. Башқұртстанда яшаушы шағырларыбыз шақты көп. Рәшит абай, шоларының тағын башқаларына да мүрәжәғәт етесіздер, хешіксіз. Әйе, Илдар, менің тағын бір яратқан шағырым бар. Ол Нажар Нәжми. Нажар Нәжми 1986 жылда Қазанға келгеш, мені меңа «От көрші» деген шушы кетабын бүлә кеткен еді, өзінің автографы білен. От көршіме Рәшит Сабиров қалып. Мені шушы кетаптан да мен бек көп шиғырларыны яттан білем, әм сахнеде оқиым. Нажар аға Нәжминің 100 йыллығы болып ұзды, Уфа шәһәрінде бек зорлап өткерділер. Нәқ мені шул шара турында Рәшит абай біздің бір видео азмабы сақлана. Нажар Нәжминің 100 йыллығы турында аны қарап ұзы, қандан дәвам етерміз. Нажар Нәжмині қолқыбыз өзі есен шағында оқи аратты, ғам бүйік шағыр деп таныды. Бақилыққа күшкеш, оңа қаратта қадыр құрмет тоғында орта. Мұны оның 100 йыллығы оңайынан ұйыштырылған кешеге келген томашашыларының көплігі дәр асылы. Нажар Нәжмінің өзінің бір компасы бар еді. Ол компас оның кіші жүрегіне мүнәлтілген еді. Мәрші компасы білен ол кішінің жүрегіне, әрбір кішінің жүрегіне өзінің шиғырлары білен, ижаты білен кіріп жатты. Зур бейрамға елінің түрлі түбеклерінен қонақлар да келген. Қозан білен де ілімтелері ихлас еді Нажар ағаның. Нажар Нәжми башқұрт халқына ғана түгіл, татар халқына ғана да түгіл. Ол түркі халқының қәрбірсіне де өз баласы, өз шағыры, қәрбір халығаны өз етіп үлгірді. Енді оның біздің татар халқының аңға рахметі шул. Татар тілі деген шиғырын алсақ та, оңды шиғырны әлі оңнан ұздырып жазған кіші бар ма екен? Ансы да шик астында, шоның ішінде оңға біз Ғаяз Исхақи бөлеге бердік те. Дүртілі Соф Татар районы милләтібізге көп талантларын берген түбек. Нажар ағалары білен йоқташлары да ғұрлана. Олла да йоқ қазір, мұлла да йоқ, милләт һәм тіл жыр мұң бұталды. Өз арбаңда башқа жырны жырлау тыйылмады, хатта хопланды. Қоя болды ұлыларына ұлы, кішілеріне кіші етулер. Қойдан келді ата ұлыны, ине қызыны білмәулерге барып жетулер деп жазған ол өзінің ашыну шиғырында. Ол шиғыр зур, әмі шо жүмлелерінің мен әлімін оқып кеттім. Ескеткіш біздің жоқташыбыз, бүйік жоқташыбыз, ғұрлығыбыз. Башқұрт дәулет филармониясында халық шағыры істәлігіне бай мәдени программа әзірленген. Республика жетекшілігі есімінен төп сөз премьер-министр орынбасары Салават Сағайтовқа берілі. Ол Уфадағы бір өзек ұрамға Нажар Нәжми есімі берілешегін айтты.
Кишені сәңгәт ұсталарының шығышлары дәвам ете. Олар Ножарағаның шығырларын сөйлі жырларын башқара. Айруша тонылған композитор Рим Хасәнов язған күй мұңнар күңілеріне яулы. Бір нендей композиторға, бір нендей шағирға ол күнләшмәді. Бір вақытна мен отырам пьеса оқып, музыка язырға бетінді. Ол келді де, кімні оқисың? Метен фәлән драматургна. Ойда, мен ол оқығаным бар, менен күшілірек язды бет ол пьесаны. Білесіз ме, міне нендей өзі бүйік болған күші, шондай сөзлер айта. Ножар Нәжминің әдәби мирасы бой хам искірмес рухи байлық. Келешек буынларда илхам алашақ ол мирастан. Олдағы күнлерде Ножар Нәжмиге бағышланған шоралар бошқа мәдәниет сарайларында, юғары оқу йұртларында, китапханаларда дәвам етешек. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Шулай етіп видеоязманы қарап ұздық, енді Ножар абының өз ижатына мүрәжәғат етіп бірер әсерін ішітсек еді. Ножар Нәжминің бүкіндерді ғана бір шиғырын ятладым. Шул шиғырыны оқап кетерге рұқсат етігіз. Рахим етігіз. Сізге барам, ләкен қайшан келемсің, достымның хатыннан үзік. Қайшан келсәң, сеңа ұқшар екен, туған жерім, туған яқларым. Кел яз күні, көріп кетерсің сен шымыртларының шәшәк атқанын. Орманларыны олша көрсәң екен, көпіріп ләтірған ақ көбек. Шоны көрмей, шол исләріні білмей, яшәуі дә жерді ят көбік. Шақырам да язға, балындарының емлі шағы төгіл бетәлі. Сен болмаса, пішән үстінді кел. Елінің ол ең сиғыры бір мәлі. Пішән үсті. Аның іліккегі шиғырияты бітті бітуін. Әні тұра, яшыл үлән, шәшке дингізін бір ярып өтуін. Аяқ асты жилек, қызыл кілем, тәмі десен, тілін гитарлық. Бар тирәйін шиғыр, тірі шиғыр, язылмаған келіш оқырлық. Әлләм икән, киләсеңме бізгә, шикләүкләр жеткәш өлгіріп. Бірлігәннәр пішкәш, ерір едігі кәу орман исләріме исіріп. Жәй білән көз олша қауша, күннәр инді көзгә ауша. Көргәнің бар микән бізнің көзні, яфырақларда отлы сарылық. Матурлықта матурланы бүлә, табиғатка хайран қалырлық. Ләкен келмә күзін. Мұңсулықлар ерегіме келіп орала. Құшлар кеткенгәмі, шатлықларым әллі қая кетіп юғала. Әсен қыш күні кел. Біздің қышлар юқтыр шекелді ол бір жерді. Атлар жегіп, жестанғырау тағып, отырып алып өзім көчірға, алып кетермін мен қышқы юлдан. Қар ойнатып, бұран тұздырып, бар дүнияны аққа манып, ақны шыңлатып. Неге әлі мен бұларыны язам? Өзің сайла оңай уақытны, мүмкін екен хәтті күз күні кел. Татып кетсен күзге байлықны, мұңсулықлар қысқа аз бет ол, сенің келу өзі яз бет ол. Субханалла. Рәшид абай, менә сезнең студиябезгә килүегез дә бу шундан да күңелдән идер язгы хисләр кузгатты. Үзегезнең иҗатының үзәген тәшкил иткән Әнгам абыйны, Наҗар абыйларны онытмавыгыз һәм оныттырмавыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шигъриятка сусаган тамашачыларыбыз күңеленә без бүгенге тапшыру белән менә шушы иҗатны салганбыздыр дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта танылган нәфис сүз остасы Татарстанның халык артисты Рәшид Сабиров булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердән булыйк.